Алматыда карантин уақытында жеке көлікпен жүруге рұқсат жоқ. Тек үй маңындағы супермаркеттерге ғана баруға болады. Бұл туралы қала әкімінің бірінші орынбасары Ерлан Қожағапанов айтты. Оның сөзінше, жеке көлікпен тек арнайы мамандар ғана жүре алады. Олар медицина қызметкерлері, коммуналдық қызметкерлер, құқық қорғау және арнайы органдары мен азық-түлікпен қамтамасыз ететін мекемелердің өкілдері. Сондай-ақ шаһар басшысының бірінші орынбасары Алматыда арнайы іріктеліп алынған 2000 такси қызмет ететін болады деді. Біз осы соңғы 20 күннің ішінде кім активно жүрген таксомоторларды, сосын олардың ең үлкен клиент берген рейтингті қарап, 2000 ғана такси қалдырамыз осы карантин уақытына. Мысалы, кешегі күні Яндекс және Убер компанияларына Алматы қаласы бойынша 900 ғана шақыру түсті. Сондықтан біз ойлаймыз, осы 2000 көлік ол жетіп атыр. Ал карантин уақытында ешкімге такси қызметін көрсетуге лицензия берілмейді дегенді баса айтты. Сонымен қатар, брифинг барысында Ерлан Қожағапанов қала бойынша жүргізіліп жатқан дезинфекция жұмыстары адам денсаулығына ешқандай да зияны жоқ деді. Өңірлік штаб төрағасы Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасымен тұрғындарға барлық залалсыздандыру жұмыстары туралы ақпарат беріліп тұрады. Одан бөлек Қожағапанов саябақта өлген кептерлерге де қатысты пікір білдірді. По парку 28 Панфилов. 28-ші Панфиловшылар саябағында дезинфекциялау жұмыстары 19-ші наурыз күні жүргізілді және 20-ші наурыздан бастап жабылды. Ал өлген кептерлер туралы суреттер 25-ші наурызда жарияланды. 5 күн өткеннен кейін кептерлер дезинфекциядан өлді деуге келмейді. Қазір ол кептерлерді сараптамаға жібердік. Оның шешімі жақын күндері шығады.